Экзамабыз баштайбыз. Бүгүн бизде жаңы сабак сандын дарежеси жана логарифм. Мына жерде анда кесте иштеп койгом. Кестеде x деп койгом. Ол жерге x катарына минус 3'тен баштап, мына 5'ке чейинки бүтүн сандар тур экен. Мына жерге 2'нин x дарежеси дейбиз. Мына жерге 3'тин x дарежеси дейбиз, мына жерге 4'тин x дарежеси дейбиз. Мына жерге 5'тин x дарежеси дейбиз. Сүйтүп табайык. 0 derecesi. Mesela 2'nin x derecesi degen söz mına jerge 2'nin 0 derecesini tawıp biz. 2'nin 0 derecesi ne deng? Kez kelgen sanın 0 derecesi ol 1'ge teng. Demek 3'tün 0 derecesi de neçke teng? 3'tün 0 derecesi de demek 1'ge teng eken. 4'tün 0 derecesi de 1'ge teng. Mesela 4'tün x dep bolam, 4'tün 0 derecesi de 1'ge teng. 5'tün 0 derecesi de 1'ge teng bolat. Al sanın bir derecesi, mesela 3'ün bir derecesi o öz de teng, 3'ke teng. 2'nin bir derecesi de o 2'nin bir derecesi o 2'ke teng, o da özüne teng. Yani 2'nin ne jerde bir derecesi 2'ke teng, 3'ün bir derecesi 3'ke teng, 4'ün bir derecesi o 4'ke teng. 5'in de bir derecesi 5'ke teng boladı. Al endi kvadratı. Al endi kvadratı. Nejede birincisinde 2'nin kvadratını tabu kerek. 2'nin nejerge 2 derecesini tabu kerek biz. 2'nin 2 derecesi ol 4'ke teng. 3'nin 2 derecesi ol 3'nin kvadratı yani 9'a teng bilemiz onu. 4'nin kvadratı 4'nin 2 derecesi 16'a teng. 5'nin kvadratı 5'nin 2 derecesi yani 25'ke teng. Kubu 2'nin kubu 8'ge teng. 2'nin özüne şürt köbütedin bolsak 8 çıkadı. 2'nin 4 derecesi ol 16'a teng. Yani öz 2 2 2 2 deyip 4 rет көбейтетін болсақ 16 çıkadı. Al 2'nin 5 rет көбейтетін болсақ, yani 2'nin 5 derecesi ol 32'ye teng. Mına jerde 3'tün 3 derecesi, 3'tün kubu. 3'tün kubu bizde 27. 3'ü көбейтсек 27 çıkadı. Al 3'ü özüne 4 rет көбейтсек 81 çıkadı. 3'te özüne 5 rет көбейтсек, yani 3'tün 5 derecesi ol 243. Осы жерде мысалы сен білесіңдер калькулятор алдыңдар 3 көбейту 3 көбейту 3 көбейту 3 көбейту 3 деп өзіне 5 деп көбейтсеңдер мына сан шығады, яғни 3-тің 5 дәрежесі 243 екен шығады. 4-тің кубы 4-ке 4-ті көбейтсек 16, 16-ға 4-ті көбейтсек 64. Яғни 4-тің кубы 64. 4-тің 4 дәрежесі 16 көбейтілген 16. 196 болса керек. 196 болса керек, өздерің калькулятормен тексеріңдер. Мынаны да өздерің табасыңдар. 5-тің кубы. 5-тің кубы 125, оны білем мен айтпақшы. 5-ті өзіне 3 рет көбейтсек, 5-ті өзіне 4 рет көбейтсек, оны да білем 625. Так, мына екеуін өздерің табыңдар. Ол екеуін табылмайатын мен. Бірақ калькулятормен есептесеңдер шығады. 2-нің енді минус 1 дәрежесі. Минус 1 дәрежесі деген ол 2'nin mesela minus 1 derecesine geletin bulsak ol 2'den 1 degen bol. Sonra 2'nin minus 1 derecesi ol 2'den 1. 3'ten minus 1 derecesi ol 3'ten 1. 4'ten minus 1 derecesi ol 4'ten 1. 5'ten minus 1 derecesi 5'ten 1. Şimdi minus 2 derecesine geletin bulsak kvadratına karayık. 2'nin mesela kvadratı 4'e denk mi? Demek 2'nin mesela 1 derecesi 2'ye denk bol mu? Al minus 1 derecesi 2'den 1'ye denk bol mu? 2'nin kvadratı 4 болатын болса, 2'nin kvadratı 4 болатын болса, демек 2'nin минус 2 дәрежесі де 4'ten 1 болды. 2'nin мысалы кубы 8 болатын болса, 2'nin 3'ten минус 3 дәрежесі де ол 8'den 1 болады. 3'ten мысалы 3'ten кубы 27 болатын болса, 3'ten 3'ten 1 дәрежесі ол Жоқ, 3'тің минус 3 дәрежесі 27'ден 1 болады. 3'тің квадраты 9 болатын болса, 3'тің минус 2 дәрежесі 9'дан 1 болады. 4'тің квадраты 16 болатын болса, 4'тің минус 2 дәрежесі 16'дан 1 болады. 4'тің кубы 64 болатын болса, 4'тің минус 3 дәрежесі болса, минус 3 дәрежесі 64'тен 1 болады. 5'тің квадраты 25 болатын болса, 5'тің минус 2 дәрежесі 25'ten 1 болады. 5'тің кубы 125 болатын болса, 5'тің минус 3 дәрежесі 125'ten 1 болады.
Мына нерсени ошол жерде скриншот жасап алып, жаттап аласыңдар ма, или болмасам дептерге жазып аласыңдар ма, бир паракка жазып аласыңдар ма. Осуну керек бизге азыр, осудан кийинки алдагы видеодо керек болот. Осу жок болсо келесиңдер, или болмасам жаттап алмаган болсоңдор, или болмасам жазып алмаган болсоңдор, онда кыйын болот. Так, эми жаңагы кестени жазып алыңдар деп эсептейт да, жалғастырайык. 9'дың 2'ден 1 дәрежесін ишке тең. 2'ден 1 дәрежесі деген сөз ол мына 9 қай санды өзіне 2 рет көбейтсек 9 шығады деген сөз. Қай санды өзіне, мысалы, 3 пен 3-ті көбейтсек, яғни 3-ті өзіне 2 рет көбейтетін болса, онда 9 шығады. Демек жауабы оның 3 болады. Осы нәрсені жаңағы кестеден қарап білсеңдер болады. Бағанағы есепке, бағанағы кестемізге бұл керісінше амал болады сонда. 27'нің 3'ten 1 дәрежесі деген сөз қай санның кубы, яғни қай санның 3 дәрежесі немесе қай санды өзіне 3 рет көбейтсек 27 деген сөз. Ол бізде кестеден көрсеңдер болады. 3-ті өзінен 3 рет көбейтсек немесе 3-тің кубы 27. Қай санның 81'дің 4'ten 1 дәрежесі деген сөз қай санды өзіне 4 рет көбейтсек 81 шығады немесе қай санның 4 дәрежесі ол 81. Әрине, 3-тің 4 дәрежесі ол 81. Немесе 16-ның 4-тен 1 дәрежесі жаңа кестеде бар. Қай санның 4 дәрежесі 16 еді? Ол 2 еді. Яғни 2-нің 4 дәрежесі 16 еді. 2-ні өзіне 4 рет көбейтсек, 2 көбейтіп 2, көбейтіп 2, көбейтіп 2 деп 4 рет көбейтетін болса, онда 16 шығады. 16-ның 2-ден 1 дәрежесі қай санды өзіне 2 рет көбейтсек 16 шығады, ол 4. Яғни 4 көбейтілген 4 дейтін болсақ, бізде 2 рет көбейтіліп тұрған. Онда 16 шығады. 8-дің 3-тен 1 дәрежесі қай санды өзіне 3 рет көбейтсек 8 шығады, ол 2. 64-дің 3-тен 1 дәрежесі қай санды өзіне 3 рет көбейтсек 64 шығады, ол бізде 4. Жаңа кестеде бар ма еді? Болу керек. 81-дің 4-тен 1 дәрежесі. Мына жерде 1-дің кез келген дәрежесі ол 1-ге тең деп алайық. Ал 81-дің 4-тен 1 дәрежесі деген сөз менде тұр ғой. 81-дің 4-тен 1 дәрежесі ол 3-ге тең. Яғни 3-тен 1. 1-дің 4-тен 1 дәрежесі ол 1-ге тең. Ал 16-ның 4-тен 1 дәрежесі бізде нешеге тең болады? 16-ның 4-тен 1 дәрежесі 2-ге тең екен. 125-дің 3-тен 1 дәрежесі деген сөз. Так, 1-дің 3-тен 1 дәрежесі ол 1. 125, яғни 125 қай санды өзіне 3 рет көбейтсек 25. Оның жауабы 5 деген сөз. Енді мынадай сандардың дәрежесін табайық. 27-нің 3-тен 1 дәрежесі, бірақ алдында минусы бар. 27-нің 3-тен 1 дәрежесін бұдан алдыңғы неде есепте шығардық. 27-нің 3-тен 1 дәрежесі ол 3 еді, дұрыс па? Бізде минус болған үшін просто 1-дің астына түседі, болды. 1-дің астына түседі. 16-ның 2-ден 1 дәрежесі қай санды өзіне 2 рет көбейтсек 16 шығады, ол 4 еді. Минус болған үшін 4-тен 1 бола салады. 8-дің 3-тен 1 дәрежесі ол 2 еді. Минус болған үшін, яғни қай санды өзіне 3 рет көбейтсең 8 деген сұрап тұр мерде негізінде, мынау жоқ болса. Минус жоқ болса қай санды өзіне 3 рет көбейтсек 8 деп сұрап тұр. Жауап 2. Минус болған үшін 2-ден 1 болады. Қай санды өзіне 5 рет көбейтсең 243, ол 3 және минус болған үшін 3-тен 1 болады. Мына жерде қай санды өзіне 2 рет көбейтсең 4-тен 1 шығады деп жатыр. Ол 2-тен 1 екен, 2-ден 1 екен білеміз, бірақ алдында минус болған үшін 2-ден 1 деп жаздың орнына 2 деп жазамыз. Нешеде десіндей, 9-дан 1-дің 2-ден 1 дәрежесі ол 3-тен 1 ғой. Алдында минусы болған үшін 3 деп жазамыз. 81-ден 1-дің 4-тен 1 дәрежесі ол 3 еді ғой жаңа. Алдында минусы болған үшін 3-тен 1 еді ғой. Алдында минус болған үшін 3 деп жазамыз. 32-ден 1 қай санды өзіне 5 рет көбейтсең 32 деп тұр, ол 2 ғой жауап. Мына жерден демек 2-ден 1 болу керек негізінде. Алдында минусы болған үшін бізде мына минусы мына жерде болған үшін жауабы 2-ден 1 емес 2 болады. Енді сандарды табатын болсақ, 27-тен 8-дің 3-тен 1 дәрежесі. Әрқайсысын жеке-жеке табамыз болды. Мысалы, 27-нің 3-тен 1 дәрежесі ол бізде 3. Яғни 3-ті 3 рет көбейтсек 27 шығады. 8-дің 3-тен 1 дәрежесі ол 2, яғни 2-нің кубы ол 8.
Ал мына жерде 25-тің 2-ден 1 дәрежесі бізде қанша? 25-тің 2-ден 1 дәрежесі 5 қой. Сол 5-ті мына жаққа жазбаймыз. Мына жаққа жазамыз. Өйткені мына жердегі минус орнын ауыстырады. Мына жаққа 5 дейміз. Ал 4-тің 2-ден 1 дәрежесі 2 қой. Егер мен қазір дәрежелерін мына дәрежелерді сендер ойлағаннан тез тауып отсам, или сендер түсінбей жатсаңдар, бұдан алдыңғы есептерді сендер қайталап, или болмаса басқа өздерің мысалмен көрмедіңдер деген сөз, мысалы түсінбедіңдер деген сөз. 4-тің 2-ден 1 дәрежесі ол 2. Бұны бұдан алдыңғы мысалдарда көрсеттік. 2-ні жерде мына жаққа емес, астына жазамыз, яғни алдына жазамыз, өйткені мына жерде минус бар. 16-ның 4-тен 1 дәрежесі ол қай санды өзіне 4-4 көбейтсек 16 деген сұрақ болып жатыр бұл жерде. 2 болады. 2-ні мына жаққа емес, бөліміне жазамыз. 81-дің 4-тен 1 дәрежесі ол 3 болады. 3-ті бөліміне емес, алымына жазамыз. Яғни мына жерде минус болған кезде ауысады, мына жерде минус болған кезде ауысады. Так. 125-тің 3-тен 1 дәрежесі. 125-тің 3-тен 1 дәрежесі ол 5, бірақ ол мына жаққа емес, мына жаққа жазылады. Ал 27-тің 3-тен 1 дәрежесі ол 3, мына жаққа емес, ол мына жаққа жазылады. 9-тың 2-тен 1 дәрежесі бұл орны ауыспайды. Өйткені бұл жерде минус жоқ. 9-тың 2-тен 1 дәрежесі 3, 16-тың 2-тен 1 дәрежесі 4. Осы күйінше қалады. Ал мына жерде минус болған үшін енді ауысайын деп жатыр. Бірінші 243-тің 5-тен 1 дәрежесін тауып алайық. Қандай санды 5 рет көбейтсек өзіне 243 шығады. Ол 3. Мына жаққа емес. Үстіне жазамыз. Яғни ал мына. 32-нің 5-тен 1 дәрежесін жауабы 2 шығады. Оны бөліміне жазамыз. Так, одан кейінгі есепті 8-дің 3-тен 2 дәрежесі дейді. Осылай қиындар десек болады енді. Бірінші 8-дің 3-тен 1 дәрежесі деп аламыз. Сөйтеміз дағын, оның квадратын табамыз. Неге олай? Олай деген себебім, олай деген себебім, мына видеоны, мына сабақты пауза ала тұрайық. Сөйтіп мына есептерді шығарайық. 2-нің квадратына көбейтетін болсақ, 2-нің кубын бізде қанша шығады? Көбейтек. 2-нің квадраты деген сөз 2 көбейтіп 2 деген сөз. 2-нің кубы деген сөз 2 көбейту, 2 көбейту 2 деген сөз. Сонда нешеу болды? 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу болды. Яғни 2-нің 5 дәрежесі болды. Демек, 2 түрлі дәреже көбейтіліп атса, онда оларды қосызалады екенбіз, дәрежелерін қосамыз. Яғни мына жерде өшіріп 2 қосылған 3 тең емес, мына жаққа тең 2-нің 5 дәрежесі деп жазсақ болады екен. Ал егер біз бөліп атсақ, мысалы 2-нің 4 дәрежесін бөлейік 2-нің квадратына. Жоқ, квадратына емес. 2-нің 1 дәрежесіне бөлейікші. 2-нің 1 дәрежесіне бөлейік. 2-нің 4 дәрежесі деген сөз 2 көбейту, 2 көбейту, 2 көбейту, 2 деген сөз. Ал 2-нің 1 дәрежесі деген сөз просто 2 деген сөз. Сонда мына 2 мен 2 қысқарады да 1, 2, 3 болады. Яғни 2-нің 3 дәрежесі қалды. Демек 4-тен 1-ді азайтып жатырмыз біз. 4 азайту 1 тең 2-нің кубы екен. Дәрежелерін көбейткен кезде дәрежелері қосылады екен. Ал бөлген кезде дәрежелері азайтылады екен. Ал дәреженің сыртында дәреже болса ше? 2. Оның сыртында кубы болса ше? Оны табу үшін біз 2-нің квадраты бар ғой. 2-нің квадраты бар ғой. 2 көбейту 2 ғой. Осындайдан 3-еуін көбейту керекпіз біз. Тағы да 2-еу. 1-еу болды, 2-еу болды, тағы да 2-еу. Нешеу болды? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Демек, 2-нің 6 дәрежесі 6 аяқтан шықты десе, 3-ке 2-ні бұл жолы көбейтеміз. Тең 6 болады. 3-ке 2-ні көбейтеміз. Демек, мына жерде 3-тен 1-ге 2-ні көбейтсе қанша шығады? 3-тен 1-ге 2-ні көбейтсе қанша шығады? 3-тен 2 шығады. Демек, мына 2 несіне көбейтілу керек қой? Алымына көбейтілу керек қой? Демек, мына теңдігіміз дұрыс. Енді 8-ден 1-дің 3-тен 1 дәрежесін тауып аламыз бірінші. 8-дің 3-тен 1 дәрежесін тауып аламыз, ол бізде 2-ге тең, ал 2-нің квадраты, мына квадрат тұра береді. Мына целиком 2-ге тең де, сыртындағы квадрат тұра береді. 2-нің квадраты бізге нешені береді? 4-ті береді. Ары қарай кеттік. Енді мыналарды табайық. Бірінші 32-нің
5'ten 1 derecesinde olamız. 32'nin 5'ten 1 derecesinde olamız. Onun kubunu tabamız. 32'nin 5'ten 1 derecesi bizde 2'ni beret. 2'nin kubu 8'di beret. 9'dan 2'den 3 derecesi. 9'dan 1'nce 2'den 1 derecesini tabu olamız. Onun kubunu tabamız. 9'dan 2'den 1 derecesi bizde 3'de beret. 3'ün kubu 27'ni beret. 81'den 4'ten 3 derecesi. Birinci 81'den 4'ten 1 derecesini tabu olamız. Sonun kubunu tabamız. 81'den 4'ten 1 derecesi oldu bizde 3. 3'ün kubu teng 27. Енді мына бір келесіптер жарайық. 27-тен 8-дің 3-тен 2 дәрежесі дейді. Бірінші 27-тен 8-дің так, 27-тен 8-дің 3-тен 1 дәрежесін тауып аламыз. Оның квадратын табамыз. 27-тен 8-дің 3-тен 1 дәрежесін қай санды өзіне 3 рет көбейтсек 27 шығады. Екі шақша керек қой. Ол 3. Yani 3'te 3'te özüne 3'te köbetsin 27. Qay sanda özüne 3'te köbetsin 8 çıxadı. O 2. Endi özünün bizge kvadratı kerek. Yani bunların bär silikon bizge 3'ten 2 boldu. 3'ten 2'nin kvadratı. 2'nin kvadratı 4. 3'ten kvadratı 9 boldu. Mına jerde 16'dan 9 deydi. Osı 16'dan 9'nın birinci. Qalsaq 2'den 2'den 1 dərəcəsini birinci tavı olsaq boldu. Keyin minus 3 dərəcəsini tavı biləmiz. Nemese kesince tapsaq da boldu. Birinci 16'ı kandayı sanının 2 ret köbetsek özüne 16 çadı. Yani kay sanının kvadratı 16 deyip durak sorap dur. Cevabı 4. Kay sanının kvadratı 9 deyip sorap dur. Cevabı 3. Yani onun minus 3 derecesi. 3'ün kubu 27. Bırak tümün gide tu. Bölümüne 4'ün kubu 64 ol. Alımına gidiyiz. Ne de minus boğun için 16 gidiyiz. Nece dedi soy? 81 deyip birinci yazıp. Onun içine 16 deyip yazsak. Buna minus. Da minus. Minus 4'ten 1'de içine kırgızsak da boğadı. Nece de minus da kırgızın yok buzağı. Ne de kırgızsak da boğadı. İçten kalmaydı. Odan özgürmeydi. Buna sırtındağı için yazamız. Sırtındağı için yazamız. Söyledi dağını. 81'den 4'ten 1 derecesi ol. Bizde 3'te 1'e, bırak ne jede minus boğan için ağıstıramız oran. 16'nın 4'ten 1 derecesi bizde 2'ne 1'e, minus boğan için oran ağıstıramız. Tak tövbesinde kubu. Şimdi 2'nin kubu 8. 3'ten kubu. 3'ten kubu 27. Tak 32'nin. Mınanı сразу жазбай шығарайықшы. 32'nin 5'ten 1 derecesi neşke deyin? Қай санды өзіне 5 рет көбейтсек 32 шығады. Ол бізде 2-ні береді. 2 деп ойында сатып тұрайық. 2-нің квадраты нешке тең? 2-нің квадраты 4-ке тең. 2-нің квадраты 4-ке тең. Қай санның 5 дәрежесі 243-ті береді? Ол бізде 3-тің 5 дәрежесі 243-ті береді. Демек, жауабы 5 жоқ 3 болады. 5-тен 1 дәрежесі. Ал оның квадраты бізде 3-тің квадраты 9. Деп шығарсақ та болады. Бірдестен. Негізі осылай бірден шығарып үйрену керек, бірақ оған дейін тренировка керек. Ал егер мынаның алдында минус болатын болса, уже мынандай болмайды, қандай болады, осының кесіндесі болады. 32-нің 5-тен 1 дәрежесі ол бізде 2-ні береді. 2-нің квадраты 4-ті береді және минусты ұмытпаймыз. 4-ті астына жібереміз. 243-тің 5-тен 1 дәрежесі 3-ті береді, 3-тің квадраты 9 және минусты ұмытпаймыз. 4-тен 9 болады. Деген сияқты. Сонымен бұл бұл сабағымыздың бірінші бөлімі бітті. Қалғанын түсіретін боламын. Сендер қазір осыған байланысты есептер берем. Есептер экранға шығады. Солардың барлығын шығаратын болыңдар сол кезде. Естеріңде қалады ұзақ уақытқа.